Бұл арал жайлы ешкім білмейді. Сіздерге бұрын соңды адам аяғы баспаған ертедегі әлем туралы айтып тұрмын. Ұлттық арнада. Сіз саяхатқа шығуға дайынсыз ба, Дэрроу бикеш? Әрине. Кез келген әйел мұндай тәуекелге бара бермейді. Бұл әлем беймәлім құпияларға толы. Сонымен қыздың бойын қорқыныш билейді. Міне сол сәтте оны көреді. Нені көреді? Оған қол тигізген кез келген адам. Оны іздеп табу керек. Әне! Қиялға сыймайтын саяхатқа дайын болуы тиіс. Сенбі. Құбыжықтың сұлулыққа көзі түседі де, орнынан қозғала алмай қалады. Сол сәттен бастап, құбыжық өліммен тең болды. Әне. Кинг-Конг драмасы.